Армысыздар, құрметті спорт сүйер қауым, эфирде Sport Time хабары және оның ұсынушы Мұрат Мұқашұлы. Біз бүгін Талғар ауданы, Талғар қаласындамыз. Ал хабарымыздың бүгінгі тақырыбы осындағы тэквондошылар жайында болады. Тек! Кіне! Кіме! Сіздер! Бұл спортты елімізге алғаш әкелген Мұстафа Өзтүрік болатын. Қара белбеу иесі 90-шы жылдардың басында тэквондо мектебінің негізін қалады. Аталмыш шығыс шекпе-жегі сол кезден бері өрістеп, бапкерлердің жаңа буыны қалыптасты. Соның бір өкілі Нұрлан Байчоров. Аманатқа қиянаты жоқ елдің ұланы болатын талғарлық бапкер жас буынды сол Мұстафа Өзтүрік мектебінің негізгі қағидаларымен дайындап жатыр. Елім халқым деп келіп, осы біздің Қазақстанға келіп, тайфундо шеберін көрсетіп, боксы негізін қалап кеткен осы балалар, осы біздің Қазақстанның балалары атын шығарсын, туын желбіретсін, спортты үйренсін деген ол кісі өте сондай қарапайым, ұлтжан, өте мықты адам еді. Балалар сол кісін ары қарай осы аманатын ары қарай жалғастырады деп үміттенем. Келешекте осы балалардың ішінде әлем чемпионы, олимпиада чемпионы Қазақстан туын желбірететін балалар болады деп үміттенем. Әлемде 2000-ға жуық жекпе-жек өнері бар. Соның ең танымалы, әрі ең таралған түрінің бірі осы тэквондо. Кәрістің көне жекпе-жек өнері. Негізін қалаған Чой Хон Ки. Бұл спорт әубаста әскери жекпе-жек жүргізу мақсатымен ойлап табылған. Кейін келе спорттық жарысқа айналды. Түпнұсқасынан аударғанда аяқ қол өнері деген мағына береді. Түсірілім барысында оның да біраз әдіс-тәсілдерімен таныстық. Тайкондода ең әдемі ударлардың, ең ауыр ударлардың әдісінің біреуісі соққының біреуісі ол течеки деп аталады. Айналып үштен тебеледі. Баста? О, баста. Келемет. О, жақсы. О, жақсы. Кішкентай ғана балалар енді залға қатысып жүргендер бар арасында. Республикалық жарысында жүлдегерлері бар, иә? Қарап. Чемпиондар бар. Қазақстан чемпиондары бар. Қазақстан чемпиондары бар. Соққысы шынымен де соққының аты қалай? Течеги деп аталады. Течеги. Течеги. Течеги деген нәрсе екен. Міне көріңіздер. Иә. Так. Вот, осылай. Вот, осылай. Вот. Енді атында тұрғандай, мұнда спортшылар аяқпен де, қолмен де соққы жасай алады. Тек адамның бетінен тебуге болмайды. Бұл ережеге қайшы әрекет деп есептеледі. Ал жалпы тэквондода 100-ден астам әдіс-тәсіл түрі бар. Қазір жұмок, жұмок деп аталады. Қолмен соққы, іштен соққы. Қазір жұмокты. Қолмен соққы, жұмок ұрылады, сонымен атскок, артқа шегінеді, тон деген удар жасайды. Керемет, аяқпен және қолмен соққы жасайды. Иә, екеуін қосып жасайды. Қосып жасаймыз. Вот, давай, давай. Так. Кесіңіз былай, міне, қисық сабасыз. Вот. Вот, давай, давай. Нұрланның шәкірттері облыста үздіктердің бірі. Республикалық жарыстарда да жоғары нәтижесімен дараланып жүр. Талғар ауданының ұжымы жалпы командалық есепте биіктен көрінсе, Нұрлан үздік бапкер танылды. Қазір менен де басқа мықты тренерлер бар. Өзім оқушыларым тренер болып отыр. Жаттықтырушылар өте мықты. Талғар ауданы болып біз Қазақстан республикасының бағана республикалық турнирлерде одан қалалық турнирлерде жақсы нәтиже көрсетіп отырық. Айта кетсек, ең соңғы турнирде, карантиннің алдында өткен турнирлердің біреуісінде, екі турнирде, балоншылықта өткен турнирлерде біздің командамыз үштікте болды. 81 команданың ішінде үштікте жүлделі орында болдық. Енді жаттықтырушы ретінде мен бірінші орында болдым. Енді ол тек қана менің еңбегім емес, басқа да жаттықтырушыларым, мен айтып отырмын ғой, мынау Талғар ауданы деген кішігірім емес, біз кәдімгі ауданбыз. Сол аудан болып республикалық деңгейде осындай нәтиже көрсетіп жатқан енді әрқайсымыздың осы жаттықтырушылардың бағана еңбегі деп санаймын.
Каратешилер секилди, мында да тактай сындыратын соққылары бар. Нурлан бауымыз биздин түсүрүлүм үчүн арнайы сонун бирнеше адис тасилдерин дайындап койупту. Жаттыктуруучунун айтуунча, бул спортчулардын шеберлигин шыңдайт. Муну үйрөнүү үчүн бир аз убакыт кажет. Мынау агачтан жасалган, агачтан кесилген, колдон жасалган. Буну баанагы балдарды өздөрүнүн баанагы далдыкке бир жагынан коркпай осындай агачты тийип сындыруу үчүн жасап алып келдим мен бүгүн осуну. Бала тиіп қазір, тиіп осыны дәлдікке, и қорқпай аяқтың мықтылығын көрсету үшін. Тел арнашым бар ғой. Сіздер үшін, енді сіздер көрсін бір жағынан. Тел арнада көрсетіп отырады, неше түрлі тиіп сындырып отырады. Тайкондо әдемі спорт болғаннан кейін бағанағы балалар бұларға да кішкене қызық болсын, сіздерге де қызық болсын, кішкене тиіп көрсін. Так. Қазір енді балар тонды өлшеге теуіп сындырайық бәріміз кезек-кезек. Қазір тура осылай ұстаймыз. Осыны дәлдікке. Бұл енді кішкентай болғандықтан бұған тонды өлше деген өте қиын удардың біреуісі. Соны бағана балар дәлдікке теуіп сындыруға тырысады. Бірінен енді, чтобы бәрі кезек-кезек теуіп сындырсын. Ал. Кет. Эй! Жақсы, молодец. Қыздардың да тайкондоға бар таласы. Бұған әлемнің бірнеше дүркін чемпионы Яга Энрике, олимпиада чемпионы Ли Сунхи секілді арулардың жетістігі дәлел. Талғарлық бапкер осындай чемпиондардың жолын өзінің төрт қызына берсе дейді. Олардың бәрін шығыс шекпе-жегіне баулып жатыр. Соның бірі Нұрдана әкесінің жанында жүр. Менің өзімнің төрт қызым бар. Оның ішінде төрт қызым да тайкондомен айналысады. Мынау тайкондо секциясы тек қана ұл балаларға арналмаған, қыз балаларға өте ыңғайлы. Бұл жерде бағанағы өздеріне растяжка, бағанағы аяқты созу, секіру, өз өзін бағанағы жақсы қорғану тәсіліне алсақ, осы тайкондо секциясы да өте әдемі, қыздарға ұнайды. Өте әдемі. Есімі Нұрдана. Қатысқанына 5 жыл болды. Кішкентай кезінен, мен өзім қызым болғаннан кішкентай кезінде қатты былай қинаған жоқпын. Кішкене залға келіп, өзім жаттықтырушы болғаннан кейін залға келіп, жанында жүріп, балалардың істеп жатқанына қарап қызықсын дедім. Тайкондошылар акробатикалық өнерден де кенде емес. Төрт құбыламыз түгел болу үшін бұл да маңызды дейді Нұрлан бапкер. Балалардың елгіштігін арттыру үшін әр жаттығуда осылай акробатикалық әдістер жасайды. Кішірек балаларымызды акробатика жағынан кішкене көрсетпесін. Ол Құрбанов Богдан. Келе ғой. Ескелмес Бейбарыс, Жексенбай Елнұр. Бұл балаларымыз біздің қазір акробатика жағынан кішкене бір секіріп тебу деген сияқты, сондайды көрсетіп жүресін. Кішкене енді қыздыру мәселесінде қазір кішкене секіріп жүрмелер кішкене. Рандап жасап жүресін. Енді бір-бірінен тұрып, енді кішкене балар жан жақты үйренсін деймін, сондықтан бағанағы баларға кішкене кішігірім сондай нәрселерді істеп тұрамыз. Бұл залды Нұрлан өз қолымен салыпты. Жергілікті билік өкілдеріне қол жайған жоқ. Әкімдіктен тек құрылысқа тиесілі жер телімін ғана алыпты. Содан тәуекел деп кірісіп кеткен. Алдынан талай кедергі кесе көлденең деп тұрса да, табанды жаттықтырушы өз мақсатына жетті. Жан жақта тұрғындар мына жерге не салынайын деп жатыр, кафе ма басқа ма деген ойлары болды. Біз жоқ, біз спортзал саламыз деп не істедік. Оған спортзалға да қарсы болған адамдар болды. Бізге спортзалдың керек емес, бізге тып-тыныш керек, балалар жүрсе шулайды деген пікірлер де болды. Бірақ жоқ, мен салам, осы балаларды әкім берді маған жерді деген кезде, жоқ, сен бизнесменсің, сен сатып алдың жерді дегендер де болды. Енді айтсам, өте қиын болды. Жоқтамаған кездер болды. Бағанағы біреу жерімді алып қояды ма, осы спортзалды салып жартылай қалып кетеді ма деген ойлар да болды. Енді мақсатым алға асты деп ойлаймын, өйткені олсыз арчаға Аллах Тағала өзі қайырын беріп отыр. Балалар жаттығып жатыр осы салда. Қаншама бала жаттығып жатыр.
Қазақ еліне тэквондоны Мұстафа Өстүрге келсе, оның Талғар ауданындағы өрісін кеңейткен азаматтың бірден-бірі осы Нұрлан Байчур. Залы болмай тұрып та тэквондоны насихаттап, тіпті компьютер клубында жүрген жеткіншектерді жаттығуға үгіттеді. Табандылығының арқасында талай өреннің дұрыс жолға түсуіне ықпал етті. Бағанағы компьютерлі клуб болған, компьютерлі клубтың артында бағанағы коридорды мен кішкентай бір зал болған. Талғарға кеп зал жоқ, бағанағы сол кішкентай бір коридор сияқты бағанағы залға барғам. Ішіне кішкене татами төсеп, даяң төседім, бағанағы тайкондоның татами сөйтіп төсеп, бағанағы сол жерде жаттықтырып жатырмын. Сонда бағанағы бала жоқ, компьютерлі клубта ойнап жатқан балаларға компьютер ойнап не қыласын? Компьютерлі клуб қой. Одан кейін ары қарай дәретханасы, дәретханадан ары қарай кеткен бағанағы коридор. Компьютерлі клубтағы балаларға кел, қараш, бүйтіп теуге болады, мына нәрсені істеп көрші деп бағанағы бір-екі баланы шақырып аламын да бағанағы тепкіземін. Сөйтіп олар қызығады да, мен айтамын, әке шешеңнен сұрап кел, қатысуға рұқсат берсе қатысып көр деймін. Содан бағанағы балалар келіп қатысады, жаттығады. Содан бағанағы балалар көбейе бастады. Сонда бағанағы ені 3 метр, ұзындығы 10 метр деп тұрмын, өте тар. Сонда балалар жаттығып көбейіп кетеді ғой. 20-30 бала болып кетті. Анау компьютерлі клуб болғаннан маған бір жағынан балалар компьютер ойнап отырып кейбір бүйтіп қарап қояды теуіп жатқаннан кейін. Мен де теуіп көрейінші деп келеді да бағанағы теуіп көргісі келеді и сонымен маған қызық кетеді сөйтіп қалып қалады да. Талғарлық өрендер тағы бір керемет әдістерін паш етті. Оның да мақсаты дәлдік пен жылдамдықты шыңдауға бағытталған. Қалай десеңіз де жоғары шеберліктің дәлелі. Жүздестігеннен бір көрген артық дегендей бұл әдісті де назарларыңызға ұсындық. Енді телеарнадан неше түрлі кинофильмдерде әдемі бір нәрселер істеп жатқандықтан балалар да бір қызығады кей кезде. Неше түрлі бағанағы ударларды жасап үйренгісі келеді. Сондықтан біз бағана кішігірім дайындалғанбыз. Бүгін таңертең осы үш баланы таңдадым. Балалардың көбі біраз істейді, бірақ осы балалар бағанағы бүгін әдемі істеген сияқты болды маған. Қазір енді теуіп бір-бірінің артынан тұрады. Қазір секіріп барып мынау стенаға аяғын тақап секіріп тебу. Қазір соңына осыған дәлдікке кеттік. Қайдан? Сіздер қарап тұрсаңыздар, осы қазіргі үлкен балаларда, кішкентай балаларда тепкендерден ешқандай қисық кеткен жоқ, бәрі дәл тепті. Мен ойлаймын, балалардың дайындықтары өте жақсы. Нұрлан көп уақытын осы залда өткізетінін жасырған жоқ. Талғарлық бапкердің өз жұмысына үлкен жауапкершілікпен қарайтын байқау қиын емес. Шаршайтыны соншалық, тіпті осы залда жатып тынығып алатын кездерде болады екен. Мен ойлаймын, әр жаттықтырушы армандайды, менде өзімнің жеке залым болсам ба деп. Не үшін? Өйткені жеке зал дегенді мен қазір түсініп жатырмын. Оның алдында да түсінгем, бір залда болады, бір кейбір кезде шыны керек жексенбі күндері келіп залға жаттығатын кездеріміз де болады да. Ал басқа залға барып жексенбі күні келсең, енді оның өзінің бастығы бар, жексенбі күні не істеп жүрсің бұл жерде деген әңгіме болуы мүмкін ғой. Сол сияқты жағдай болады. Мынау зал болғаннан кейін бұл жерде сағат 12 кешін жаттықсаң да өзің білесің. Кейбір кезде болады, залда қоңым келетін кездер болады да. Өйткені жаттығу өтіп жатады, бірінен кейін бірі өтіп жатады. Кейбір кезде бағанағы сол арпалыспен шаршайсың. Кейбір кезде залда даже бір екі сағат тынығып алатын кездер де болады, арасында демалып алатын кездер болады. Сондай мәселелер де бар. Енді мен ойлаймын, маған Аллах тағала өзі бұйырып осы залды соғып, енді адамда ниет дейді ғой. Нұрлан шәкірттерін уақыт талабына сай дайындайды. Жаңа тәсілдерді, соңғы технологияларды пайдаланады. Мәселен, адам денесі пішіндес мына манекенді алдырыпты. Балаларға деп осы залымызға осындай адамға ұқсас сөз, бәрі өзі бейнесі адамға келеді. Осыны дәлдікке арналған құрал. Осыны бағанағы бұл үлкейтіреді, төмен қарай түседі. Мына кішкентай балаларға, 6 жастағы балаларға осылай түсіріп қоямыз, чтобы олардың бойларына сәйкес келу үшін. Ал сәл үлкен балаларға былай көтереміз, 7-8 жас балаларға сөйтіп ары қарай бүйтіп көтеріле береді. Қазір осы боймен 8-7 жастан бастап 9 жасқа шейін балалар қазір теуіп көрсетеді. Бұл жерде жоқ дейсіз ғой? Да, бұны енді
залдарда болуп атат, бирок мен специально мага өзүм арнайы мага тапшырыш берип, 2 ай 3 ай күттүк. Балага өтө унайт. Вот, уже мушу жерде. Алга жагастырып. Вот. Вот, вот. Вот, вот. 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 Вот, да-да-да. Жаса-жаса. Жүйелі жұмыстың өз жемісін беретіні заңдылық. Талғарлық балаларда бапкер сенімін ақтап, республика деңгейінде жоғары нәтиже көрсетілді. Соның бірі Ескендір. Балабақшаға баратын кезінде Нұрланның қоласында тәлім алып келеді. Тайквондо кешігім 6 жыл болды. Көптеген жарыстарға бардым. Қандай жарыстар? Көбіне Райымбек Батырдікіне, Экспоға, сосын Бюджет Сатарханкіне бардым. Түркістанға, Шымкентке, Таразға, Қостанайға бардым. Қандай жарыстарда орын алдың? Қандай орындар бар? Бірінші, екінші, әрқандай орным бар. Кейбір кезде ұтыламын, кейбір кезде ұтамын. Кейбір кезде бірінші орын аламын, кейбір кезде екінші орын аламын, кейбір кезде үшінші орын аламын. Атасы да білет, бағана Ескендір деп кейбір кезде мойныма сап алып, ойнап бағана турникке тартылдырып бағана. Мықтыма Ескендір? Ескендір өте мықты бала. Қаншама жарыстарды несіді, ұтты. Қаншама өте тұйық, бір жағынан тұйық баласы бала десе де болады. Көп сөйлемейді, ай ағай деп бағанағы айтқандар сені, несін ағай деп бағанағы әрқашанда бағанағы жаттығуды дұрыс жасайтын өте мықты бала болады. Сізде баласы бәйгеге шапса, үйде ата-анасы тақым қысат. Ескендірдің ең бірінші жанкүйерлері атасы мен апасы. Бірі жетелеп үйірмеге әкелсе, бірі жаттығудан соң жылы жұмсағын әзірлеп чемпионның жолын күтеді. Екі жақтан да баптап, бауылып жатқан Ескендірдің ендігі жарыстарда да бағы жанса екен деп, біз де іштей тілек тіледік. Ескендір бәрін жеңіп финалға шықты. Финалда сол жерде Астананың бір баласымен шықты. Шығып екеуі тепеттен келе жатып, әбден соңында Астананың баласы бірінші орынға шығып кетті. Содан Нұрлан ыза болып жүрілерге, мына баланың еңбегін неге жедіңдер деп біраз әңгіме айтылды, сонымен қойылды. Екінші орын алып келді. Сол бір жылдан кейін бұлар Түркістанға Бекзат Сатарханның жүлдесіне кетті. Ол кезде мен ауылда қалдым, Нұрлан өзі алып кетті. Содан Нұрлан маған звондап отырды. Ата бірінші баланы ұтты, ата екінші, үшінші ұтты, ата полуфиналға кетті, ата финалға кетті деді. Содан менде тыпыршып телефонды күтіп отырым бір уақытта. Ата чүйінші. Балаңыз чемпион, бірінші орын алды. Тағы екіншісі риза, Ескендірге риза болғаным, былтырғы баламен финалда бірге шығып, со баланы ұтты. Нұрлан бір күннің ішінде 6 жаттығу өткізеді. Таңғы жаттығудан кейін балабақшаның жертөлесіндегі екінші тобына бет алады. Мұнда да өрендердің шеберлігін шыңдайды. Оңға дейін шыдап үйренеміз. Кел. Кел. Келе ғой. Денені тік ұстаймыз. Аяқты екі жаққа ашамыз. Қолды белге ұстаймыз. Оған дейін санаймын. 1, 2, 3, 4, 5. Басты тік ұста. 6, 7. Тізені бүкпеу керек осылай. Тік ұста. 8, 9, 10. Өте жақсы. Талғарлық бапкердің айтуынша, шығыс жекпе-жегі адамның жігерін жанып, намысын оятады. Физикалық пайдасы өз алдына, тхэквондо рухани шыңдайды. Ең бірінші спортта ол тәртіп. Қаншалықты бала мықты болғанмен тәртіпсіз болса, ол көпке бармайды. Сондықтан өзім ең бірінші талабым балалар келген кезде тәртіпті сақтау, келешекте үлкенге сый көрсету, балаларға бағанағы ең бірінші әке-шешені құрметтеу, әке-шешелеріне кейін өскен кезде әке-шешелеріне құрмет көрсету, қамқор болу деген сияқты. Өйткені спорт деген ол өмір, өмір десек болады. Спортта қиыншылықтар болады. Спортта жеңіліс те, ұтыс та болады. Нұрлан мен шәкірттері республикалық жарыстарда үздік нәтиже көрсетті. Енді әлемдік аренада өздерінің мықтылығын дәлелдеп, ел намысын абыроймен қорғамақшы. Мақсаты асқақ бапкер болашақта тағы бірнеше зал ашуды көздеп отыр. Сәттілік серік болсын дейміз.
Алтын уақыттарыңызды, денсаулықтарыңызға арнаңыздар. Спортпен айналысыңыздар. Өйткені тәні саудың жаны сау. Хабарымыздың келесі санында жолыққанша. Жүмбей!